Жайлы мектеп ұлттық жобасы арқылы 2025 жылға дейін апатты жағдайдағы және үш ауысыммен оқитын мектептер мәселесі толық шешілуі тиіс. Президент әділетті мемлекет біртұтас ұлт берекелі қоғам атты жолдауында осындай міндет жүктеген болатын. Бұл тапсырма өңірімізде қалай орындалуда? Білім саласына қатысты сауалға әріптесім Елдос Асан жауап іздеп көрді. Орта білімнің сапасы табысты ұлт болудың тағы бір маңызды шарты. Әрбір оқушының білім алып, жан-жақты дамуы үшін қолайлы жағдай жасалуға тиіс. Сол үшін жайлы мектеп ұлттық жобасы қолға алынды. Жайлы мектеп ұлттық жобасы бойынша биыл Қызылорда облысында 10 мектептің құрылысы басталады. Соның бірі мына біз тұрған Арай мөлтек ауданындағы ат шаптырым жерге 2000 орындық білім ошағы бой көтермек. Жалпы жайлы мектептің басты ерекшелігі сол, бастауыш сынып және жоғары сыныпта білім алатын оқушылар үшін бөлек-бөлек блоктарға қарастырылады. Тиісінше әр блоктың өзінің спорт залы мен асханасы болады. Дәстүрлі мектептен тағы бір айырмашылығы пәндік кабинеттер, компьютерлік сыныптар мен зертханалар, шеберханалар мен қамтылмақ. Әрбір оқушы үшін арнайы жеке заттар мен оқулықтарын сақтауға арналған шкафтар орнатылады. Бұл оқушылардың ауыр сөмкелерін біршама жеңілдетуге мүмкіндік береді. Жайлы мектеп жобасы бойынша салынатын мектептерде оқушыларға, мұғалімдерге барлық жағдай жасалатын болады. Соңғы заманауи үлгідегі мынау жаңа құрал-жабдықтар мен техникалармен жабдықталады. Балалардың қауіпсіздігі үшін барлық этаждарда, ішінде, мына сыртында, балалардың ауласында қауіпсіздікке байланысты техникалық құралдар, камера болсын, басқа да құрал жабдықтармен орналастырылатын болады. Жаңа демалатын жерлері балалардың шығармашылықпен айналысатын жерлерінің барлығы осы соңғы үлгідегі арналып салынады. Өңірімізде жоба бойынша 2023-2025 жыл аралығында 15100 орын арналған заманауи 21 мектеп салынады деп жоспарлануда. Атап айтқанда, Қызылорда қаласында 8, Арал ауданында 4, Қазалы ауданында 2, Қармақшы ауданында 2, Жалағаш ауданында 1, Сырдария және Шиелі аудандарында 1-1-ден, Жаңақорған ауданында 2 жайлы мектеп бой көтереді. Бұл жобаны жүзеге асыру үшін Самұрық-Қазына акционерлік қоғамынан 100 миллиард теңге бөлінген. Балалардың кедергісіз білім алуына жағдай жасау үшін биыл облыста 10 жайлы мектептің құрылысы басталады. Ал қалған 11-і келесі жылға жоспарлануда. Қазіргі жағдайда Самұрық-Қазына акционерлік қоғамы осы сметалық құжаттарын жасап жатыр. Осы алдағы уақытта оған ашық конкурс берілетін болады. Сондықтан жаз айында осы жайлы мектептердің биылғы облысымыздағы 10 мектептің құрылысы басталады. Биылғы жылы Қызылорда қаласында 5 мектептің құрылысы басталады. Жаңақорған ауданында 2, Қазалы ауданында 1 және де Арал ауданында 2 мектептің құрылысы басталатын болады. Білім саласы бірізге түсіп, жүйелі жұмыстар атқарылып келеді. Десе де оқу ошақтарында әлі де түйін тарқатылмаған мәселе бар. Ол оқушылардың үш ауысымда оқуы. Бұл мәселені шешудің тиімді тетігі жайлы мектеп ұлттық жобасы. Елдос Асан, Бауыржан Қожамұратов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.